Міне, менің бір туысым емес, екі туысым отыр сотталған 20 жылға. Ешқандай себепсіз. 36 жастағы Фарида Мұқайдың Қытайдағы мешіттерде имам болған ағалармен сөйлеспегеніне 2 жылға таяған. Ол екеуі әуелі 1 жыл лагерде отырып, таяуда 20 жылға түрмеге кесілді дейді. Фарида Қытайдағы қайта тәрбиелеу орталықтарында этникалық қазақтар отырғанына күмән келтірген Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзімен келіспейді. Мен туған ағам сол жерде 20 жыл отырса, қалай өтірік болады ол? Мен зарлап жүргелі жүрмін, 2018-ден бері мен ізден қалмай арызданып жүрміз. Мен ғана емес, менің бауырым, менің сіңілім бәріміз жылап жүрміз. Ана жақта жеңгем қиналып бір үйде жалғыз жатыр, балалары деген қараусыз жатыр мысалы. Бір отағын алып кеттік, ол қалай күн көреді отбасын? Екіге бөліп отыр. Қазақтар көп түрмеде жатқан қазақтар біздің бір ауданның өзінде 12 мың адам жатыр түрмеде. Бір аудан, біз мен Сауан ауданынан келіп отырмын ғой. Сол жерде 12 мың адам сотталған екен. 12 мың адам сол лагерде жатыр. 4 желтоқсанда неміс басылымына сұхбат берген Тоқаев Қытайда аз ұлттарға қысым бар туралы ақпаратты тексеру керек деген. Я думаю, в целом эти материалы, как я вам уже сказал, не соответствуют действительности. Бұл мәлімет жалпы алғанда шындыққа жанаспайды деп ойлаймын. Қайта тәрбиелеу мектептеріне бірлі-екілі этникалық қазақтың түсіп қалғаны рас та шығар. Бірақ халықаралық институттар мен ұйымдар айтып жатқандай, қазақтың бәрін сол лагерге қамап жатыр деген ақпарат әрине жалған. В эти лагеря, конечно же, эти сообщения не соответствуют действительности. 3 жылдан бері Қытай қазақтарының мәселесімен айналысып келе жатқан белсенді Тоқаев сөзі туысы лагерде отырғандарға ауыр тиді дейді. Бүкіл әлем, бүкіл дүние жүзі біліп, лагердің тіпті жақындағанда сол Қытай лагерінің құжаттары жария болып жатқан осындай тұста біздің енді президенттің сөйтіп айтқаны кез келген қазақтың көңіліне тиеді. Әзір менің қолымда міне телефонның ішінде мыңнан аса арызданушылар бар. Олардың бәрі саяси үйренде туыстары, күйеулері, немесе әкесі, немесе шешесі, немесе әйелі лагерде жатқан адамдар бар. Осылардың бәрі өтіріктен, жалғаннан сөйлемейді ғой. Халықаралық ұйымдар мен батыс елдері Қытай Шыңжаңдағы этникалық ашықтықтарды жазықсыз лагерге қамап, отбасыларды екіге айырып жатыр деп сынаған. Пекиннің өзі мұны жоққа шығарумен келеді. Откуда такая информация? Откуда такая информация? Это все ложь, это все дезинформация, вы понимаете? 2 ай бұрын Қазанда Қазақстан билігі Қытайдағы қайта тәрбиелеу орындарында қазақтар жоқ деп мәлімдеген. Белсенділер Нұрсұлтанның бұл сөзін жоққа шығарды. Миллиондаған ұйғыр, өзбек пен қазақ, татар сияқты аз ұлттар отыр деп хабарланған лагерлерді Пекин оқыту орталықтары деп атайды. Аян Құлмұрат, Тоқмұлда Құсайынов, Азат Ньюс.